Ақпанның үшінде, қыс ішінде жауған жаңбырдың салдарынан пайда болған көктайғақтың кесірінен сағат 19:30-дар шамасында Екібастұз Батыр бақылау пункті автожолында 30 шақты жолаушысы бар Volvo автобусы автожолдан шығып кетті. Белгілі болғандай, автобус Екібастұздық жауапкершілігі шектеулі серіктестіктердің біріне тиесілі, және ондағы жолаушылардың бәрі жұмысшы азаматтар екендігі анықталды. Абырой болғанда, жүргізуші де, ондағы жолаушылар да дін аман. Жергілікті полиция қызметінің берген мәліметінше, кейін бұл азаматтарды қалаға жеткізуге басқа автобус жіберілген. Ал автобустың өзі арнайы айып тұрағына жеткізіледі. Тексеріс амалдары жүріп жатыр. Екінші оқыс оқиға Нұрсұлтан-Павлодар тас жолында Шідерті кентінің маңында орын алды. Ақ халаттылардың берген мәліметіне жүгінсек, ондағы үш жолаушының екеуі қалалық ауруханаға жеткізілген. Аталған жол-көлік оқиғасына қатысты тексеріс жүргізіліп, сараптама тағайындалды. Осыған байланысты қалалық төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері жүргізушілерді абай болуға шақырады. Уважаемые жители, гости города. Құрметті екібастұздықтар және қала қонақтары, Екібастұз қалалық төтенше жағдайлар басқармасы ауа райы күрт бұзылған жағдайда облыс іші және республикалық маңызы бар жолдарда жолаушылар тасымалдайтын жүк көліктері мен автобустарда және жеңіл автокөліктердің қозғалысын шектеуге қатысты барлық шараларды қолданады. Қазгидрометте өз кезегінде әлеуметтік желілер мен бұқаралық ақпарат құралдары арқылы алдын ала SMS хабарлама жібереді. Біз де өз кезегімізде осындай келеңсіз ауа-райында алыс сапарға шықпауларыңызды сұраймыз. Жалпы көктайғақ салдарынан 4 екібастұздық түрлі дене жарақаттарын алып ауруханаға жүгінген. Олардың екеуі ересектер болса, қалған екеуі балалар.